Жазғытұрым өзен көл жағасында демалушылардың саны артады. Сол сияқты көлік нөпірі де көбейеді. Суда жүзу мен жолда жүру ережелерін сақтамаудың салдары адам өліміне әкеліп соғуда. Үкімет басшысы Серік Ахметов осы екі мәселені сынға алды. Ел аумағында шомылу мен балық аулауға қолайлы 50 мыңнан астам су бар, бірақ оның барлығы бірде демалуға арналмаған. Күні бүгінге 4000 су көзіне түгендеу жұмыстары жүргізіліп, 535-нің шомылуға жарамдылығы анықталды. Осы жылдың 5 айында 57 адам суға кеткен, оның 13-ші бала. Қайғылы жағдайлар Алматы, оңтүстік Қазақстан және Қызылорда облыстарында көптеп орын алуда. Бүгінде құтқарушылар тобы балаларға суда жүзу ережелерін үйретуде. Жол апаттарының негізгі себебі әрине біздің жүргізушілеріміздің жол ережесін сақтамауынан. Шынын айтсақ, жол көлік оқиғаларының 90% жүргізушілердің кінәсінен болады. Ал жыл басынан бері ел бойынша 6817 жол апаты болған, 938 адам қазаға ұшырады, 8700 адам жарақат алған, өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге өсіп отыр. Основная причина это, конечно, талдау көрсеткеніндей, адамдар арнайы жасақталмаған су тоғандарында қайтыс болады. Әке шешесінің қарауынсыз қалғанда балалар арықтар мен шағын арналарға да суға кетіп жатады. Жол апатының артуы көліктердің көбеюінен, шамадан тыс нөпірге тас жолдардың лайықталмауынан. Қалай десек те, барлық мәселе жүргізушілердің кәсіби шеберлігіне байланысты болып отыр. Бұл тұста үкімет басшысы Серік Ахметов жол қозғалысының қауіпсіздігін қамтамасыз ететін салалық бағдарламаларды тиянақтауды тапсырды. Жол апаттарына ерекше мән беру керек. Тек былтыр ғана бетпе-бет соқтығысудан 900-ға жуық адамның өмірі қиылды. Сондықтан тиісті шаралар қолдану керек. Салалық бағдарламаны өңір әкімдері арқылы жер-жерлерге жеткізу қажет. Әкімдерден осы мәселені қатаң қаперге алуды және халық арасында түсіндіру жұмыстарын жандандыруды сұраймын. Өмір алдымен кісінің өзіне қымбат болмағы ләзім. Қашанда сақтансаң сақтаймын дегенді ұмытпай жүрейік. Мөлдір Нұрман, Қазақстан ұлттық арнасы.